Таразда Түркістан өлкесінің тарихын зерттейтін ғылыми орталық ашылды. Енді мұнда бүгінгі күнге дейін беймәлім болып келген құжаттардың дерек қоры мен көп томдық жинақтар, монографиялық еңбектер дайындалады. Бұл жұмыстарға Өзбекстан, Қырғызстан және Тәжікстан мемлекеттерінің тарихшылары да тартылмақ. Себебі отандық ғалымдардың айтуынша, көптеген тарихи дерек көздері шетелдердегі мұрағаттарда қалып қойған. Сонымен қатар орталықта Тараз өңірі мен Әулиеата уезінің тарихына да кешенді зерттеулер жүргізіледі. Қазірдің өзінде орталық алдағы 3 жылдың жұмыс жоспарын әзірлеген. Келешекте тарихшы ғалымдар 7 бағытта жұмыс істейді. Айта кету керек, зерттеу жұмыстарына Тараз мемлекеттік педагогикалық институтының студенттері де атсалысады. Мына білімді іргелендіру деген проблема мәселе бар. Яғни сол білімнің негізінде қандай құндылықтар алу керек, қандай тұжырымдар алу керек деген мәселе бар. Біз осы қазіргі уақытта гуманитарлық ғылым саласында осы бағытта ізденістер жүріп жатыр.